Сіздер ма, құрметті оқушылар, бұл сабақта біз екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесіне қатысты қандай қасиеттер бар, геометриялық қасиет, олардың шешу жолдары, оларға қатысты қандай формулалар бар, соның барлығын қамтып өтетін боламыз. Сонымен бастайық. Ең бірінші, екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесі дегеннен сіздерге қысқасы түсінікті болып тұрған шығар, мынандай нәрсе. Ең бірінші мысалға айталық, x плюс y тең болады 5, x минус y тең болады 1. Осындай бір жүйе берілсе, сіз айтасыз бұны екі айнымалдан тұрады. Айнымалы енді функция деген тақырыпты білесіздер ғой, ол аргумент. Мындай y тең fx деген, яғни бір тәуелсіз айнымал және тәуелді айнымал, яғни мына x-қа бір мән беру арқылы y-тің мәнін шығарып отырасыз. Сол сияқты мынау теңдеуді, бұл теңдеу. Функция деп айтуға болады, теңдеу деп айтуға болады. Осылай, мысалы мынаның шешу жолы бар, бұның мағынасы бар деген сияқты. Екі айнымал, мысалы жерде x және y деген екі айнымал бар. Мысалы бір айнымалысы бар теңдеуге бір мысал келтірейікші. Мысалы x плюс 3, x плюс 2 тең болады 5. Мынау теңдеу, мынау да теңдеу, мынау да теңдеу. Бірақ айырмашылығы мына жерде x және y деген екі белгісіз нәрсе бар, екі айнымал. Айнымал деген сөз, яғни бірнеше мәндері бар да, оның тұрақты бір мән жоқ. Мына жерде бір-ақ айнымал бар, x деген. Міне, қысқаша түсінсеңіз, осы екі айнымалысы бар деген уже мынау. X пен y бар. Енді бұл екі айнымалысы деген бар дегеннің не екені түсінікті болса, біз ең бірінші тоқталайық екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесінің несіне, яғни геометриялық мағынасына. Ең бірінші екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесінің несіне түсініктеме берейікші. Айталық, мысалы мынандай. Y тең 2x плюс 1. Бұның геометриялық мағынасы, геометрия дегенде сіздерге не етеді? Үш бұрыш, төрт бұрыш, дөңгелек, прям график, анау-мынау, иә. Енді мына теңдеуді мысалы сіз есептеп шығаратын болсаңыз, ол алгебралық болады. Егер осыны былай сурет түрінде салатын болсаңыз, мысалға. Мысалы, мынаның теңдеуі мынау, егер осыны сурет түрінде салатын болса, қандай? Оны сурет түрінде салу үшін, мысалы, мынандай мәндер береміз. Кесте толтырамыз, енді бұл нәрсені білесіздер деп есептейік. X-ға 0 берсек, мысалы, x мынау x өсі, ox өсі, мынау y өсі. X-ға 0 берсек, y неше? Нараға 0-ді әкеп қоямыз. 0-ге 2-ні көйтеміз, 0, 1 қалады. Нараға 0-ді қойсақ, 0 болып кетеді, 1 қалады, y тең 1. Y-тің мәні 1. Нараға 0 берген кезде y-тің мәні 1-ге тең болады. Мына жерде тұрады. Бір нүкте мынау. Бір нүкте мына жер. Y-ға 1 берек. X-ға 1 берек. 1-ді берсек, 2-ге 1-ді көтсек, 2 1-ге қоссақ 3 болады. X-ға x-іміз мына жерде қоя, осыған 1 берсек, y-іміз 3, мына 1 болса 2, 3, осы жерде болады да. Міне мына нүкте болды, 2 нүкте болды. Ары қарай мән бере береміз. Мысалы, минус 1-ді берсек, минус 2, 1-ге қоссақ, минус 1 болады. Минус 1 берсек, минус 1. X-іміз минус 1-ді берген кезде, x-ің минус 1 берген кезде, мынау да минус 1 шығады екен. Бұл мына жер. Осылай нүкте береміз. Келесі бір нүктелер берсек, осылай нүктелер анықталады. Минус жағынан берсек, бұлай кете береді. Қысқасын айтқанда, бізде мынандай бір түп түзу нәрсе алынады. Енді мына тақтап тұрғыз болмағаннан кейін мен түзу шығармай тұрмын. Жалпы осылай. Y деген бір айнымал, x деген бір айнымал бар. Екеуіне мән беру арқылы оның геометриялық мағынасы мынандай нәрсе шықты. Сурет, яғни мынау. Мынаны біз не деп айтамыз? Y тең 2x плюс 1. Міне осы графигі, оның геометриялық мағынасы. Осы графиктегі оның төбесі, мына y өсін қию нүктесі, x өсін қию нүктесі, центрі, мысалы шеңбер болса, енді әртүрлі осылай кете береді да. Енді бұл мына нәрсені біз не деп айтамыз? X-ің дәрежесіне қарайық, мысалы мына жерде. X-ің несі, y-ің екеуінің дәрежесіне қарайықшы, мына жерде не тұр? 1, мына жерде де 1 тұр. Бұл нені білдіреді? Бұл сызықтық теңдеулер жүйесі деп айтады. Неге сызықтық? Өйткені x-тің де дәрежесі 1, y-тің де дәрежесі 1 болған кезде, дәрежесі прям 1 болған кезде, одан тек мынандай түзулер алынады. Мынандай түзу, мынандай түзу, мынандай түзу, мысалы қазір мынандай түзу алынды. Или былай алынға түзу. Енді тек түзу. Мысалы мынандай нәрсе бұл қисық деп аталады ғой, мынандай тек түзу нәрсе алынатыны түсінікті. Енді бұл нәрсе, яғни мына түзу деген сөз сызық қой, айтамыз, сондықтан ғана x-тің және y-тің дәрежесі 1 болған кезде біз айтамыз сызықтық теңдеулер жүйесі. Ол жүйе болуы мүмкін, мысалы y тең 2x плюс 1, y тең 3x минус 2. Осындай бір теңдеулер жүйесі болуы мүмкін. Енді бұл y деген әрқашан бір бетінде болмайды, мысалы мынандай болуы мүмкін. 2y плюс 3x тең болады 0.
осындай мына екеуі де бірдей нәрсе ғой, бірақ мына жерде просто y-ті бір бетіне шығарып қойдық. Мынанда y-ті бір бетіне шығарып қойсақ болады. 2y тең болады минус 3x. Так, y-тің алдында 2 білеміз, минус 3x бөлінген 2. Ну, мысалы мынау, y бір бетіне шықты, мына жерде y бір бетіне шықты. Осылай айта беруге болады. Енді, так, бұл сызықтық теңдеу деген не екенін түсіндік қой, ол сызықтық теңдеу дегеніміз бізде x және y-тің дәрежелері 1 болған кезде ғана. Енді сызықтық емес деген сөз бар, яғни сызықтық деген сөз бар болса, сызықтық емес деген нәрсе бар. Так, олай сызып қойық. Енді мынандай нәрсе болуы мүмкін. Y тең, мысалы, x квадрат плюс 3x минус 1. Осылай теңдеу болуы мүмкін. Бұл жерде уже қарайық. X-тің әрді дәрежесі 1 болса, мына жерде 2. Яғни мына теңдеудің дәрежесі қанша десіз айтасыз? Ең үлкен дәреже қайсысы, мысалы? X-тің ең үлкен дәрежесі 2 тұр ма? Мына теңдеуді айтасыз, квадрат теңдеу деп. Мынаған қарамайсыз уже. Квадрат теңдеу деп айтамыз. Оны 7 сыныпта квадрат теңдеу шешу, сондай нәрселерді өттік, яғни білеміз. Мынанікі сызықтық болса, мынанікі сызықтық емес. Неге? Өйткені мынаны жаңағыдай мынандай кесте бере бет толтырып шығатын болсақ, мынанда, сол кесте бойынша графикке салатын болсақ, бұдан шығуы мүмкін, мысалы мынандай бір нүкте шығуы мүмкін. Так, осындай бір график шығуы мүмкін. Бұл нені айтады? Бұл графикті парабола деп айтады. Ну, осылай кете береді, мысалы ол x квадрат болса, мысалы мынандай болды мүмкін. X-ің бір дәрежесі болғанда түсіндік, квадрат болғанда мынандай болатын түсіндік, x куб болуы мүмкін. Y тең просто x куб. Кете береді ол x-ің 4 дәрежесі, 5 дәрежесі. Солай, жалпы енді барлығына қысқаша негізгі анықтама беретін болсақ, бізде ең негізгі ережелерді былай жазып шықсақ болады. Оның геометриялық мағынасы деп графиктегі белгіленуін айта аламыз. Так, мен барлығына қысқаша бір анықтама беріп өтейін. Соған қарап, сіз барлықтан түсініп аласыздар. Так, мынандай нәрсе. Ең бірінші y тең ax плюс v дейік. Ну, a, v деген ол кез келген сан болуы мүмкін да. X-тің дәрежесі 1. Келесі теңдеу мынандай болуы мүмкін. ax квадрат плюс vx минус s. Или ax квадрат минус s деген болуы мүмкін. Сіз ойламаңыз, a, v деген нәрсе. Ол кез келген сан. Сіздің есебіңізде мынаның орнында y тең болады. 3x плюс 4 деп тұруы мүмкін. Мына жерде мысалы y тең болады. 2x квадрат минус 5x плюс 1. Осылай тұруы мүмкін да енді. Мен просто жалпылама айтқанда a, v деп алып жатырмын. Кітаптың тілімен айтқанда осылай. Келесі бір теңдеу болуы мүмкін. Y тең ax куб минус 1. Осылай. Не болса келесі бір теңдеудің түрі болуы мүмкін. Ол, так, мысалы айталық. A бөлінген x. Енді қарайық. Бұл жерде x тәуелсіз айнымалы. X тәуелсіз айнымалы негіз. Y тәуелді айнымалда тәуелді. Енді бұл жерде сіздер білу керексіздер ғой, бұл аргументтер нені білдіретін. Жалпы осы төртеуіне тоқталып өтейікші. Біріншісі сызықтық. Бұл сызықтық не болса қарапайым. Бұныкі міндетті түрде графигі, яғни график деген сөздің геометриялық мағынасы міндетті түрде түзу болады. Мынандай бір түзу болды дейік. Міндетті түрде түзу болады. X-тің дәрежесі 1 болды ма? Болды. Ол міндетті түрде түзу бола береді. Келесі мынандай. X-тің дәрежесі 2 дәреже болған кезде не істейміз? 1-ге артып кеткен кезде, ол кезде міндетті түрде парабола болады. Ол параболаның түрі бар. Мысалы, түзуді былай салуға болады, былай неше түрлі салуға болады. Мына параболаны мына жерге салуға болады, былай салуға болады, или теріс қараған парабола салуға болады. Түрлі ғой, мысалы, мына есепті түрлендіріп салуға болады. Минус x квадрат қоссақ теріс қарап кетеді. Нарақ плюс 1-ді қоссақ бір-бірлікке жоғары қарайды. Ну, осылай ауыса береді да негізінде. Яғни x-тің квадраты болған кезде одан не шығады? Мынандай ай сияқты нәрсе біз айтамыз, аты парабола деп та. Парабола шығады. Болды, ол парабола теріс қарап тұра ма, нарда тұра ма, или мына x өзін қия ма, қимай ма. Тек парабола болмайды, мынандай парабола болмайды, мынандай теңсіздік болмайды да. Болды, қалған бәрі болады. Ол былай қарап тұрған, теріс қарап тұрған, тіпті мына жақтан да пайда болуы мүмкін. Осылай кете береді. Жалпы x квадрат болған кезде ол парабола болады міндетті түрде. Ал қалай табам деген кезде жаңағыдай кестеге мән беріп график түсінсеңіз, олай салып аласыз. Келесі бізде x куб. X куб болған кезде не болады? X квадрат болған кезде параболаны түсіндік, x куб болған кезде бізде басқа бір график пайда болады. Мысалға, мынау Декарт координаталар жүйесі, ой, біз салып жатқанның бәрі. X және y өсіне тұрады. Ой, y. X куб болған кезде бізде уже мынандай нәрсе алынады. Осындай. Бұл нәрсе x куб болған кезде, x-тің дәрежесі 3 болған кезде осындай алынады. X емес, y-тің дәрежесі 3 болуы мүмкін. Енді бұл мынандай болып кездесуі мүмкін, или бүйтіп кездесуі мүмкін. Осылай кете береді да, бірнеше рет. Ең бастысы мына y өсін
о y өсін 2 рет қиып кетпесе болды. Былай 2 рет қиып кетіп, былай болмайды ғой, иә? Мынандай график болмайды. 2 рет қимасы болды. Мынаның графигі мынандай нәрсе болады екен, осындай. Иә, ол былай бүйтіп сығымдалған болуы мүмкін да, мысалы x өсіне жақын келеді да, нардан қиып былай өтуі мүмкін. Или өте алыс болып келуі мүмкін, бүйтіп кеп. Не? Осындай болуы мүмкін да, түр бар. Ол x куб болған кезде, егер x бөлшектің алымында кеп қалса не болады? X егер бөлшектің алымында кеп қалса, онда мынандай нәрсе болады. Так. Бөлшектің алымында кеп қалса, мынандай. Бөлімінде дегенім ғой. Бөлімінде кеп қалса, яғни бөлшектің астында кеп қалса, сіздерде мынандай нәрсе ереже бар ғой. Ешқашан бөлшектің бөлімі тең болмайды 0-ге, иә? Ол жерге 0 қоя алмаймыз, или 0 шықпау керек міндетті түрде. 0 шықпау керек болса, x 0-ге тең емес болса, онда ол мына x өсін қимайды, мына x және y өсін қимайды. Мынандай бір осындай нәрсе алынады. Мына x өсіне шексіз жақындай береді, бірақ қиып өтіп кетпейді. Y өсіне де шексіз жақындай береді, мысалы. Жақындай береді. Шексіз деген өзі кішірей береді, ғой, жақындай береді, бірақ қимайды. Неге? Өйткені оның 0-ге тең болуы мүмкін емес. Бұл фигураны біз қалай айтамыз? Мысалы, парабола деп айтатын болсақ, мынаны гипербола деп айтамыз. Гипербола, ол мынандай, мына жақта пайда болуы мүмкін. Ол мына жерде пайда болуы мүмкін, иә? Или ол мынандай болып келуі мүмкін. Түр бар, тек қимайды. Болды, гипербола деп айтамыз. Бізге осы ең бастысы осы төртеу керек. Одан кейін шеңбердікі бар. Оның шеңбердікін қазір айтамын. Сызықтық, және квадраттық, және кубтық, және бөлшектің бөлімінде келгенде. Егер мына бөлшектің бөліміндегі алымда келсе не болады? Мысалы, x бөлінген a болса, иә, мысалы, y тең x бөлінген 3. Мынаның графигі қандай болады? Оң көше түзуге кіріп кетеді, не жаққа кіріп кетеді. Тек бөлімде келмесе болды. Өйткені мына жерге біз кез келген санды қоямыз, x-тің орнына. Мына жерде 0-ді қоймаймыз, басқасын бәрін қоя аламыз. Ал мына жерде барлығын қоя береміз. Мына жерде 0-ді қоя алмаймыз. Геометриялық мағынасы осы. Енді мысалы параболада мысалы төбесін анықтау керек болады. Тағы осындай түрі бар. Оларды мен қазір бір мысал алып түсіндіремін. Пока сіз осы нәрсені нақты тоқтатып видеоны есіңізге түсіріп алыңыз. Сызықтықты қандай болады? Квадраттықты қандай болады? Кубтікі қандай болады? Және гипербола дейді, жаңа бөлшектің бөлімінде келгенде қандай болады. Вот осының нәрсенің барлығы түсінікті болса, мен ауысайын шеңбердің теңдеуіне. Графикте жалпы мынадай. Қазір Декарт координаталар жүйесінде түрлі график кездеседі. Түрлі график кездеседі, оның түрлі теңдеу болуы мүмкін. Так, айбетпеңіздер, аны өшіруге уақыт алады сәл. Так, енді шеңбердің теңдеуі мынандай болады. Мысалы, x квадрат плюс y квадрат тең болады 1. 1 демей қойып, 1 болсын, мақұл, әртүрлі болсын. Или r дейік, мына жерде r радиус. Иә? Мына x пен y-ті ғана сіз айнымал деп көріңіз, қалған r, a, v дегеннің бәрі сан ол уже. Мынаның, мысалы, шеңберде мынандай нәрсе болуы мүмкін. Координаталар жүйесінде мынандай не болуы мүмкін. Графикта. Или бұл шеңбер мына жерде жатуы мүмкін. Или бұл шеңбер былай тұруы мүмкін да, центр мына жерге келеді. Жалпы осындай координаталар жүйесінің жалпы шеңбердің теңдеуін біз айтамыз x квадрат плюс y квадрат тең r. Мысалы, мынандай болуы мүмкін. Мен айталық былай келсін. Мына нүктені айталық біз a, v дейік. Және осы жерде шеңбер бар. Шеңбердің радиусы r. Мынаны теңдеуін сипаттады сіз жазасыз. x минус a-ның квадраты плюс y минус v-ның квадраты, y минус v-ның квадраты тең болады r квадрат. Міне осы сипаттауға болады. Мысалға айталық та, сізге теңдеу берілді. Мынаны түсінікті деп ойлаймын. Мына жерде не тұр? V-ның a-ның орнына дәл осылай. Мысалы айталық, x минус 3-дің квадраты плюс y плюс 2-ның квадраты тең болады. Мысалы 16 дейік. Мынаны теңдеуін сал десе, сіз мынаны қарап тұрып бірден сала бересіз да, былай. Так, былай саласыз. Мына жерде минус 3 екен, плюс 3 қылып аламыз. Значит, мына жерде плюс 3. Мына жерде плюс 2 екен, минус 2 қылып аламын. Минус 2 мына жер. Иә? Екеуін қиылысқан жер қай жер? Так, былай келеді да. Мына жерде қиылысады. Яғни мына шеңбердің теңдеуі. Мына жерде 16 ал бізде r квадрат. R неше шынында? 16 болса r бізде 4-ке тең болады. Яғни мына жерден 4 бірлік алатын болсақ, мысалы,
мына 1 2 3 4 деп алсақ, так мына жақтан 3-тің бойында 4 болса, онда мына 7-нің бойына келеді осы жерде. Примерно. Сонда мынандай бір теңдеу алынады. Осындай бір шеңбер алынады да бізде. Осылай шығара беруге болады. Бұл шеңбердің теңдеуі. Енді бізде барлық екі айнымалысы бар, осы жерде x, y сызықты, квадраттық барлығын айтып болсақ, біз келесі жылжиық есептердің түрлеріне. Есептердің түрлеріне, мысалы, сіздерде қандай есептер кездесуі мүмкін, солардан бір-бір мысал шығарып көрсетейік. Так, келесі. Геометриялық мағынасын түсініп қалдық деп ойлаймын. Бізге ең басты графиктің не екенін білуіміз керек та, бізге басты мәселе. Енді сізге беру мүмкін мынандай 3x квадрат минус 2x плюс y. Так, мен мысалдар алдым, минус 5 тең болады 0. Осындай есеп береді да, сізге айтады, осы теңдеудің, не болмаса осы параболаның төбесін анықтаңыз дейді. Болды. Төбесін табу керек. Төбесін таптым. Осылай қойсақ. Не істейміз? Бізде y тең fx деген функция келтіреміз. Оны келтіру үшін y бір жағында жату керек. Мысалы, y-ті бір жағына шығарсақ. Y осы жағында қалды, екен плюс болу керек. Қалған барлығын, мынаның барлығын теңдіктің келесі бетіне өткізсек. Не болады? 3x квадрат теріс өтеді, минус 3x квадрат, минус 2x плюс 2x өтеді, минус 5 плюс 5 өтеді. Осындай болды. Енді бізге төбесін табу үшін мынандай формула пайдаланады. Мысалға, қарайықта графикті салайық. Мынаны қарайық. Мына қандай? Квадрат теңдеу. Бұл квадрат теңдеу сізге сразу елестеу керек. Ол парабола. Мысалы, мынандай бір парабола болды дейік та. Осындай бір парабола. Төбесі деп айтамыз біз. Мысалы, мына жерді. Ең соңғы нүктесі да. Бұл нүктені табу үшін бізге несі керек? Мына жерде x0 деген нүкте керек. Мына жерден y0 деген нүкте керек. Табуымыз керек. Не істейміз? x0 табу үшін мынандай формула пайдаланады. Мен сразу формуласын жазайын, соны біліп алыңыздар. x0 тең болады бізде минус v бөлінген 2a. Неге ұқсайды жаңа? Веттеріміз. Жалпы оған тоқтамай қойық, осылай. v деген не? Мысалы, мынау ax квадрат плюс vx минус с. Осындай түрде берілген теңдеу ғой, яғни x квадраттың алдында тұрған сан a ол. Мына қарайық. Минус v-ның орнында не тұр? vx дегенде бізде 2x. Значит, v-ның орнында 2 тұр. Алдында минус тұр, формулада минусты қоямыз. Бөлімінде 2 көйту a. a-ның орнында не тұр? a деген x квадраттың алдында сан, x квадраттың алдында минус 3 деген сан тұр. Мына жерге минус 3-ті қоямыз. Так, мына минус пен мына минус плюс болып кетеді. 2 мен 2 қысқарады, не қалады? 1 бөлінген 3. Яғни x0 1 бөлінген 3. Мысалға, мына жерге айталық. Мына жерде 1 деген сан тұрса, мына жерде 0,5 болса, мына жер 1 бөлінген 3, примерно 0,3 или 1 бөлінген 3 деп айтсақ болады. Ол 3 жер. Яғни 1 бөлінген 3 деген x тағы нүктені аламыз. y0-ді қалай табамыз? Яғни y-ның басын нолевой. Так, 4a минус v квадрат бөлінген 4a. Так, дәл осы, мына теңдеу, мынау x0 табатын формула, мынау y0-ді табатын формула. Ну, салайық. 4 көбейту a бізде минус 3, с плюс 5, минус v квадрат. 2-ні квадраттаймыз, 4. Бөлімде 4 көбейту a деген минус 3-ке тең. Не болады? Минус 3-ке 4 көбейтсек минус 12, 5-ке көбейтсек минус 60, минус 60-ға минус 4-ті қоссақ минус 64. Минус 3 көбейту 4, минус 12. Екеуін таңбасы көбейтсек плюс болып кетеді. 64-ті 12-ке бөлеміз. Ну, айталық мысалы, 2-ні 2-ке қысқартсақ. 32-ні 2-ке қысқартсақ, 6-2-ке қысқартсақ, 16-2-ке қысқартсақ, 3. 16 бөлінген 3. 16 бөлінген 3 шамамен қандай сан ол? Так, 5 бүтін 1, 5 бүтін 3 деген бе сан шығады. Кете береді, ол периодсыз. Или мына нүктені алсақ болады. 5 бүтін 3 деген сан, мына жер 4 деген сан болса, 5 мына жерде болады. 5-тен сәл үлкен санда осы. Мына жер 5 бүтін 3. Ну, төбесін осылай анықтайды. Мысалы, бізде қазір нақты сан шықпайды. Есепті солай бергенде, нақты сан шығатын есептер болуы мүмкін. Бізге төбесін тап деді ма, мына екі формуланы бөлуіміз керек. X-ті табу үшін минус v бөлінген 2, y-ті табу үшін 4ac минус v квадрат бөлінген 4a. Бұл не? Бұл параболалардың төбесін анықтауға арналған формула. Так, бұны да түсіндік деп есептеймін. Оқушыларға түсінікті болды деп есептесем, тақтаны өшіруге тура келеді. Так, келесі бізде
келесі беру керек, мынандай есеп береді. X квадрат плюс Y квадрат минус 6x плюс 8y плюс 9 тең болады 0. Мынау уже қарайық, x пен y-дің екеуінің дәрежесі квадрат, мынау тұрғанда рөл ойнамайды да. Яғни бұл сразу ойлану керексіз, бұл шеңбердің теңдеуі. Екеуінде де квадрат тұрса, онда шеңбердің теңдеуі. Енді қарайық. Осы жерден айтады бізге, мынандай сұрақ қояды. Центрін табыңыз, бірінші. Центрін табыңыз, радиусын табыңыз. Радиусын табыңыз, екі сұрақ қойды. Не істейміз? Бізде шеңбердің теңдеуі қандай болатынын түсіндік, соған келтіруіміз керек. Шеңбердің теңдеуі мынандай болады. X минус a-ның квадраты плюс y минус v-ның квадраты тең болады r квадрат. Осыған келтіруіміз керек. Енді қарайық. X-тарға қарайықшы. X 6x 9. Бір-біріне сәл-сәл жақындап жазсақ, x квадрат минус 6x плюс 9 плюс, енді мынаны жазамыз, y квадрат плюс 8y. Так, пока осылай қотырайық. Енді мынаны қарайықшы. Неге келеді? Мынау x минус 3-дің квадратын береді ғой, Осыны егер a минус v-ның квадратын ашсаңыз, бізде мына нәрсе шығады да. Соны мына нәрсе келді уже. A-ның орнында минус 3 тұр. Плюс, y-ді да дәл осындай жазуымыз керек, бірақ y-дің несі мынандай 3 мүше тұру керек, бір мүше жетіспей тұр да. Сондықтан бір мүшені жетістіреміз. Қосамыз да өзіміз ойдан. Қарайық, плюс 8-ді, мысалы 2av деген көрсетеді, формула бойынша ше. Так, мында жазсам. A плюс v-ның квадраты тең болады a квадрат плюс 2av плюс v квадрат. Осы нәрсе береді ғой. Сонда мына 2av деген сөз мынаны беріпті 8y. Яғни мына 2-ге бөліп жіберсек a-сы шығады. Мына 8y-ге бөлсек 4y шығады да, y мына жақта тұр, значит 4 тұр. Сонда y минус 4 болу керек. Мысалы мына жерде y плюс 4 деген. Осының квадраты болған кезде мынау ашылу керек та. Бірақ ең соңында 4-ті квадратсақ плюс 16 деген нәрсе болу керек мына жерде. Осы жерде не істейміз? Плюс 16 қостық па, өзіміз тағы минус 16-ны қосамыз. Тең болады, так 0. Бізде 0 тұр ғой. Енді қарайық. Мына теңдеудің айырмашылығы не? Біз плюс 16-ны қостық және минус 16-ны азайтып тастадық. Екеуі шынында не істейді? Бір-бірін жойып жібереді да, қайтып тура бастапқы теңдеуге келеді. Бірақ бізге бастапқы теңдеуге келтірмейміз, біз мынаны аламыздағыны былай жазып қоямыз. Сонда не қалады? Минус 16 қалады. Минус 16 теңдік келесі жақ бетіне өтсеміз, плюс 16. Болды. Мынау 16 деген бұл бізде береді r квадрат. Міне мына теңдеу ұқсады ғой, болды. Төбелерін анықта деп тұр, центрін анықта деген. Так, қараймыз. Минус 3 екен, плюс 3-ті аламыз. Мына жерге қарайық. Плюс 4 екен, минус 4-ті аламыз. Минус 4 қайда мысалы? Минус 4 мына жерде. Екеуін қиылысқан жері. Мына жер екеуін қиылысқан жер, r квадрат тең 16 болса, радиусы қаншаға тең? 4. Значит 4. Мысалы, мынау 3 болса, жаңа айтқанымызда 4 қай жерге дейін. Мысалы, мына жерде 7 деген сан болса, примерно осыға дейін болады да, шеңбер радиус. Мына жерде 4 минус 4 болса, ондан арға дейін. Мынандай бір, мынаны қиып өтеді. Мына жақта 3 болса, мына жерде 1-ге дейін барады да. Міне мынандай бір нәрсе өтеді. Сондай бір теңдеу шығады. Ол центрін тап депті. Центрі бізде, так, 10 нүктесі плюс 3-те минус 4. Радиусын тап деген радиус тең болады 4-ге. Болды. Мына теңдеудің шешімі осыған тең. Егер мысалы x-та да бір мүше жетпей тұрса, мысалы былай, мына жерде 9-ды бермей қойса, біз өзіміз плюс 9-ды қосып, одан тағы минус 9 азайтып тастап жаза береміз да. Плюс 9 и қасына минус 9 тіркеп. Ертеңді минус 16 бәрін ар жаққа өткізіп, мыналарды алып, былай өзімен керемет бір теңдеуді құрастырып ала береміз. Жалпы осы бізде бүгіндікке екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесінің геометриялық мағынасын осылай табамыз. Енді бізде келесі тақырып геометриялық теңдеу түсіндік қой, оның төбесін табуды, центрін, радиусын, тағы асимптота деген нәрселер бар, енді оның барлығы формула кітапша қарап түсініп ала бересіздер. Енді бізде екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесін шешудің жолы. Так. Енді екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесін, так, мына төбесін деген сөз қалып кетті ғой. Екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесін шешу жолы. Қалай шешеміз? Мысалы, мынандай бір есеп берілді дейік, ең оңайда ең элементарды сыналайық. X плюс y тең 1, x минус y тең болады 5. Мынандай теңдеулер жүйесі берілді. Осыдан x және y-тің мәнін табыңыз дейді. Қалай табамыз? Бұны табудың мынандай екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесі берілген кезде біз табудың бірнеше жолын ұсынамыз. Біз бірінші жолы
қосу амалы. Қосу амалын қалай пайдаланамыз? Яғни теңдеулер жүйесін бір-біріне қосып жібереміз. Мына жерге плюс таңбасын қоямыз да қосамыз. Не үшін қосамыз, оны қазір түсіндіремін. Мынаны бір-біріне қосайықшы, не болады? X-қа X-ті қосамыз, 2X болады. Y-ға минус Y-ті қоссақ, бір-біріне таңбалар қарама-қарсы жойып жібереді. Бірге 5-ті қоссақ 6. 2X-тен 6 не болды? Бір айнымалыдан тұратын қарапайым теңдеу. Ал бұны шешуді білесіз, X-тен болады нешеге? 6-ны 2-ге бөлесіз 3. X-мен тауып тастадыңыз уже. Бұл түсінікті деп ойлаймын, иә? Не үшін қостық? Бізде Y-тарды жойып жіберу үшін. Y-ті жойып жібербедік, X деген бір айнымалыдан тұратын теңдеу пайда болды да. Енді осы 3-ті апарып қоясыз, мысалы мына жерге X-тің орнына 3-ті апарып қойсаңыз. 3 плюс Y тең болады 1, иә? 3-ті апарып қойдық. Енді мынау теңдеу тежелесі аласыз, Y тең, так 3-тен неға теріс өтсеңіз, 1-ден азайтылады минус 2. Y минус 2. Сонда жауабы 3-те минус 2. Болды, осылай. Қосу амалын осы үшін пайдаланамыз. Енді так бізде екінші бір бұл қосу амалда кез келген теңдеуді қосып бір айнымалыны жойып жіберу арқылы өйтіп шығара беруге болады жауабын. Екінші жолы бар, ол азайту. Азайту. Я екеуі де почти ұқсас. Енді мен мынаны так өшірейін, бізге қосу амалы түсінікті. Ендігі бізге керегі азайту амалы. Ол да тура осыған ұқсайды, мысалы азайталық бір-біріне азайтып жібереміз. Азайтып жіберген кезде де бір айнымалыны жойып жіберуге болады. Не істейміз мысалы? X-тан азайтамыз, X-тан не істейді? Жойылып кетеді. X-тан X азайтсақ 0 болады. Y азайту минус Y ол Y азайту минус Y ол мына минусқа минус бір-бірін жойылмайды. 1-ден 5 азайтсақ минус 4. Мына екеуі көбейтілсе плюс 2Y-ті береді. Тең болады минус 4. Y тең болады нешеге? Минус 2. Иә, бөлеміз. Енді минус 2-ні апарып мына жерге қояйық. Мысалы X минус 2 тең болады 5. Мына екеуі көбейтілсе плюс болады, яғни плюс 2 теріс болып өтсе 5-тен азайтылып 3 болады. Сонда X-тің мәні 3, Y-тің мәні минус 2. 3-те минус 2 деген сөз, яғни есептің жауабы. Қосқанда да осы жауап шықты, азайтқанда да осы жауап шықты. Но бізге қараймыз бірінші есепке, мысалға қосқанда жойылды ма, азайтқанда жойылды ма? Мысалы мына жерде қоссақ та азайтсақ та біреу жойылып тұр да, ал кейбір есепте болады, қоссаң біреу жойылмайды, ешкеуі де жойылмайды. Азайтсаң біреу жойылып кететін болады да. Оған мысалдар келтіреміз. Енді қосу және азайту үшінші бір амал бар бізде, алмастыру деген. Үшінші амал алмастыру. Осы ең көп қолданылатын амал алмастыру, өйткені қосу азайту болды. Ешкім оңайда оңай есеп бере бермейді. Алмастыру көп жерде қолданады. Тағы да мынаны өшірейін. Алмастыру әдісін қалай пайдаланамыз? Алмастыру әдісі деген сөз өрнектеп алу деген сөз. Өрнектеп алу деген түсінесіздер? Мысалы мына бірінші теңдеуге қарайық. X плюс Y тең 1. Осы жерден X-ті тапсақ не болады? Плюс Y-ті былай теріске өткізуге болады. 1 азайту Y қылып. X тең болады 1 азайту Y та. Енді X-тің мәні 1-ден Y-ті азайтқанға тең, мына X-тің орнына да осы нәрсені қойсақ болады ғой. Мына X-тің орнына келеміз, мына 1 минус Y неге? Өйткені 1 минус Y деген сол X-қа тең. 1 минус Y-ті әкеліп қоямыз, минус Y бар, тең болады 5. Жалпы мынау не береді? Мынау бұл X-ті береді та, теңдеуге. Алмастырып әкеліп орнына қоя салдық. Минус Y минус 2 Y-ті береді. Плюс 1 5-тен азайтылса, так 4 болады. Y тең болады, так минус 2-ні 4-ке бөлеміз, минус 2. Y-гіміз минус 2 шықты. Минус 2-ні ара қойып шығарамыз, тағы да 3 шығады. Сонда 3-те минус 2 деген жауап тағы да шықты. Бұл алмастыру әдісі. Бұл жерде мысалы сіз бірінші Y-ті өрнектеп алсаңыз болады, мына жерде Y-ті өрнектеп алып, X азайтасыз. 1 азайту X болады. 1 азайту X. Осы 1 азайту X-ті ара кеп қойып, X-тің мәнін тапсаңыз да болады да. Жалпы осылай. Кез келген теңдіктерді шешудің осындай 3 жолы бар. Қосу, азайту, алмастыру. Ол бірақ мысалы квадрат, бір түбір берген кезде уже ол келеді, қосу азайтуға келмей қалуы мүмкін. Келуі де мүмкін, келмей қалуы да мүмкін. Алмастыруға келеді көбінесе x квадрат, y квадрат деп берсе, онда алмастыруға тура келеді. Енді бұл тағы бір сәл мына есепті сәл күрделендірейікші, мынандай түрін алсақ. X плюс, так, мынандай есеп берілді. X плюс 2y тең болады 5, минус x плюс 7y тең болады 13. Так, енді қарайық. Мына есепке қарсақ, азайту амалына қойсақ, азайтып жіберсек, x-тан x азайтсақ 2x болады, 2y-тан 7y азайтсақ минус 5y болады. X та жойылған жоқ, y та жойылған жоқ. Яғни мына амал үшін азайту амалымен шығаруға болады, бірақ ол өте ұзақ жолды талап етеді. Бізге қосу амалы ғана тиімді болып тұр бұл жерде. Тек тиімділігі де, бірақ айтпаса, мына үш амалмен де шығарып тастауға болады. Так, бірінші қосайық. X-қа x-ті қосып жүрсек, x-қа минус x-ті қоссақ, жойылып кетеді. 2y-ға 7y-ті қоссақ, 9y болады тең. 5-ке 13-ті қоссамыз 18, y тең болады. Қанша? 18-ді 9-ға бөлеміз 2.
так енді апарып 2-ні ары қойсақ 4y, 2-ні ары қойсақ 2 + 4, x + 4 тең болады неше? 5. X тең болады нешеге? 1-ге. 4-ні аяқ өтеді. X-іміз 1, Y-іміз 2. 1-де 2 деген сөз, мына теңдеудің жауабы. Алмастырумен шығарсақ та болады бұны. X тең болады нешеге? 5 - 2y. 2y-ді өткізердік. Сонда мына 5 - 2y-ді 5 - 2y-ді қоямыз мына жерге. Жақшының сыртында минус бар, ары қарай өсіп шығарып кете береміз. Жалпы ол жерінде 1-де 2 деген мән шығатыны түсінікті. Енді есепті әлі де күрделендірейікші, бір амалды қолданғанда да шықпайтындай. Так. Негізі барлығы өте оңай, негізі оқушыларға қатты бір қиындық туғызатын ештеңе жоқ. Мысалы, мынандай есеп берілсін. 5x, так, минус 2y тең болады 12, тең болады 12. 3x + 4y, 3x + 4y тең болады минус 2-ге. Осындай нәрсе берілді. Енді қарайық, бір-біріне қоссақ, 5-ке 3x қоссақ 8x болады, x жойылған жоқ. Минус 2y + 4y плюс 2y береді. Бір-біріне қосып жіберсек, екеуі де жойылмайды, көрініп тұр. Азайтып жіберсек те жойылмайды. 5x-тен 3x азайтамыз, 2x қалады, 2y-тен 4y азайтамыз, минус 6y қалады. Қоссақ та, азайтсақ та ешқандай меше жойылмай тұр. Алмастырумен шығаруға болады, алмастырумен кез келген шығаруға болады. Ол түсінікті деп ойлаймын. Алмастыру табу үшін x тең болады нешеге? Минус 2y бөлінеді, 5-тің алдындағы не бөлінеді, мысалға 12 плюс 2y бөлінген 5. 5-ті қайтып көбейіп, мұнан былай өткізсе қайтынау шығады. Сөйтіп x-тің орнына мұнан әкеп қойып, ұзақтау теңдеу шығады, сөйтіп шығарып кете беруге болады. Ол түсінікті ғой, x-тің орнына әкеп қоя саламыз. Енді бізде пока ол әдіске салмай қоятырық, өйткені ол өте ұзақ жол. Бізге ең бастысы есепті төте жолмен шығару керек, уақыттан ұту керек. Енді не істейміз? Қарайық. Мысалға, егер мынаның орнында 4y тұрғанда 4y-ға қосып бір-бірін жойып жіберуге болады деген ой туындайды. Мынаны 4y-ға келтіруге болады, не істейміз? 2-ге көйтеміз. Теңдеуде немесе теңсіздікте екі жаққа бірдей амал қолдана береміз. Екі жақта да түбір астын аламыз, екі жақта да квадраттай аламыз. Теңдіктің екі жағынан не тұр? Екі жақта да бірдей санға көйтіп бөле береміз. Тек 0-ге көйтіп бөлмесек болды. Не істейміз? 2-ге көйтіп жүрсек, 2-ге барлығын көйтіп шығамыз. 5x-ті көйтсек 10x, 2y-ді көйтсек минус 4y, 12-нен 2-ге көйтсек 24. Пока мынаны қойып отырайық, бізде мынандай бір теңдеулер жүйесі алынды деп есептейік. Өйткені екеуі бірдей нәрсе, мына екеуі бірдей нәрсе. Енді не істейміз? Енді барып қосу амалын пайдаланамыз. 3x-қа 10x-ті қосамыз 13x. Мына екеуін қосып жүрсек, жойылып кетті. Бізге ең басты осы керек тұғын, жойылу керек тұғын. Минус 2 плюс 24, 22-ні береді. X тең болады 22 бөлінген 13. Так, минус 2 дұрыс. Бірақ мынандай нақты сан шықпай тұр. 22 бөлінген 13, x-тің жауабы осыған тең. Енді бізде y-дің мәнін таба саламыз, мұнан апарып y-дің мәнін шығара салсақ болады. Енді 22 бөлінген 13-ті қойсақ, сәл ұзақтау сан шығуы мүмкін. Қосу амалын осылай пайдаланамыз. X-тің жауабын таптық қой, главное. 22 бөлінген 13 бізде есептің жауабы. Енді екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесін шешудің үш жолын көрсеттім. Қосу, азайту, алмастыру. Қосуға не азайтуға келтіру үшін екі жақты бірдей санға көбейтіп не бөліп ала берсек болады. Мысалға мына жерде x минус 3x, 4x, мысалы айталық минус емес плюс, мысалы 4, мына жерде y-те, мысалы 4y. Мысалы тең болады, мысалы 2 дейік, тең болады, 3 болсын, мысалы. Мына екі y-ті жою қажет болса, мысалы бізге, мысалы 5 дейік, келмейді. Үстін 4-ке көйтіп, астын 3-ке көйтіп жүрсек, 4-ке 3-ке көйтсек 12y болады, 3-ке 4-ке көйтсек плюс 12y болады. Екен қосып жойып жіберуге болады. Астында үстінде бір сандарға көйтіп, өзімізге ыңғайлап ала беруге болады да. Енді келесі бізде модульдік теңдеулер түрі болуы мүмкін, соны шешуді көрсетейін. Мысалы бір мысал алайын. Y минус x тең болады 1-ге, x плюс модуль астында y тең болады 1-ге деген. Осындай бір мысал алынды. Не істейміз? Y орнына нәрсе қоямыз. Y алмастыру әдісін арқылы шығарамыз. Минус x былай өтсеміз, 1 плюс x болады. Y орнына осын қоямыз. X плюс y орнына 1 плюс x тең болады 1. Мұнан шешудің екі жол деп қой, екі әдіспен шешеміз. Екі немен, теңдеумен. X плюс, тура осылай аламыз. 1 плюс x тең болады 1. Тек модульді апсақ, сол күйі көшіп жаздық. Не болмаса, модульдің алдына минусты көйтіп жіберсек болады. Минус 1 плюс x, жақша, бұл жақша да отырады көзде 1. Не болады?
минусты көбейтсек минус 1, так астын жазылайық. Минус 1-ді көбейтеміз, минус 1, минус x көбейтеміз, минус x, тең болады 1. Минус x пен плюс x бір-бірін жойып жібереді да, x-ті жойылып кетеді, астынан шешім шықпайды, бізде тек үстінен шешім шығады. X-қа x-ті қоссақ 2x, бір-бір жойып жібереді 0, x тең болады 0-ге. X-тің жауабы 0, иә, 0-ді таптық, мынаға 0-ді қойсақ, y-іміз шығады бізде 1-ге. Сонда 0-де 1, мына модуль теңдеулер жүйесінің шешімі. Я, осылай болуы мүмкін. Егер астынан, мысалы, мына жерден үстінен шықты ғой 0, астынан, мысалы, x тең болады, мысалы, 1 деген мән шықса, осы 1-ді тоже нараға әкелеміз, сонда тағы бір 4 мән шығуы мүмкін. 0-де 1, 1-де 2 деген сияқты да, бірақ бізде пока астынан шешім шықпады. Сондықтан бізде бір ғана жауап болады. Модуль түсінікті ғой, бәрін көшіріп алып келеміз. Модульдің алдын плюс деп 1 аламыз, минус деп 1 аламыз, болды. Енді бізде келесі бізде берілетін теңдеулерге қатысты сәл күрделірек теңдеулерді шешудің жолын көрсетейін. Сонымен бүгінгі біздің сабағымызды аяқтайық. Так, бізде қосу, азайту және алмастыру әдісі түсінікті болды деп ойлаймын. Және бөлу әдістер бар. Мысалға, айталық мынандай теңдеу берілді. 4x квадрат плюс 5y квадрат тең болады 16-ға. X квадрат минус 5y квадрат тең болады 25-ке. Не істейміз? Қарайық. X-ті немесе y-ті жойып жіберу керек бізге. Алмастыру әдісіне келтірсек, өзі күрделі болып кетеді. Мына жерде екеуін бір-бірін қосып жіберсек, 5y квадрат пен минус 5y квадрат бір-бірін жойып жібереді. 4x квадратқа x квадрат қоссақ, 5x квадрат, мына екеуі бір-бірін жойып жібереді. 16-ға 25-ті қоссақ, қанша болады? Так, 30. Так, 25 плюс 30, так, қанша болады мынау? 30, 41 болады ма? Так, жоқ. Бізде мұның екеуінің алды плюс болады екен, бәсе мына. Бізде плюс емес, мына жердің алды минус емес, мына жерде плюс тұрады. Плюс тұрады. Бері есеп берген осындай, мен қате көшіріп жатырмын. Не істейміз? Қосу амалмен қоссақ, бәрі ештеңе жойылмайды. Осы кезде бізге көмек келеді, азайту амалы. 4x квадраттан x квадрат айырсақ 3x квадрат. 5y-тан 5y айырсақ 0, жоқ болып кетеді. 16-тан 25 айырсақ минус 9. x квадрат тең болады j-ге, 3-ті минус 9-ға бөлеміз минус 3. Қандай санның квадрат минус санға тең болады, ол ешқандай. Яғни x-ның шешімі жоқ. X-ның шешімі жоқ болса, онда y-ның шешімі жоқ. Мына есептің жалпы шешімі жоқ деген жауапты дұрыс деп белгілейміз. Тағы бір мысал алайық. X квадрат плюс x y тең болады 15. Y квадрат плюс x y тең болады 10. Так, не істейміз? Бізге оп-оңай бере бермейді, бәрін қосасы азайтасы жойылып кетеді, табасыласы ондай бере бермейді. Мынандай беру мүмкін. Мына есеп шешу не істейміз? Қарайық. Ойланайық. Мына жерде алмастыру келмейді, қосу әдісіне келмейді. Азайтқанмен де по-любому екеуі қалады да. Сол үшін бізге мынандай нәрсені қойсақ болады. Мына жүйені өрнектейік сәл. Мына жерден үстінен екеуіне де x жақшалығына шығарсақ, x плюс y тең болады 15. Яғни қайтып ішіне көшіп шықсақ, мынау шығады. Астында да дәл солай y жақшалығына шығарсақ, y плюс x тең болады 10. Не осындай нәрсе келді. Енді не істейміз? Енді мына екі жүйені бір-біріне бүйтіп бөліп жіберсек не болады? Бір-біріне бөліп жіберсек. X бөлінген y қалады. Бөлшектің алымында нау тұр, бөлімінде нау тұр. Не істейді? Екеуі бір-бірін жойып жібереді. Себебі неге? Бірдей нәрсе ғой. 15-ті 10-ға бөлеміз, екеуін 5-ке қысқартсақ, 3 бөлінген 2. X-ті y-ға бөлгеніміз, 3-ті 2-ге бөлгенімізге тең екен. Осы жерден x тапсақ не болады? Мына y көбейтіледі. X тең болады 3y бөлінген 2. Я, x деген 3y бөлінген 2-ге тең екен. Енді x-тің орнына 3y бөлінген 2-ні қоя берсек болады. Мысалы, мен айтсақ, мына жерге қоямын. X-тің орнына 3y бөлінген 2-ні қоямын. Және x-тің орнында не тұр? Квадрат тұр. Плюс 5y квадрат тең болады 25. Не істейміз? Квадратсақ 9y квадрат бөлінген 4 плюс 5y квадрат тең болады 25. Арқылы шешуді білеміз деп есептейік, сонда да бірақ шешейін. Бәріне 4-тен ортақ бөлім береміз. 9y квадрат плюс 4-ке 5-ті көйтсек 20y квадрат квадрат тең болады 4-ке 25 көйтсек 100. Мына екеуін қоссақ 29 болып кетеді ме? 29y квадрат тең болады 100. Y квадрат тең болады нешеге? Так, 100 бөлінген 29. Так, мына жерден нақты бір мән шықпай тұр. Сондықтан мен бір жерден қате кеткен болуы мүмкін. Мына жерге әкеп қойдық. 5y квадрат жазамыз 25. Так, 9y квадрат бөлінген 4 плюс 5y квадрат. 4-тен берсек, так, 20, қосам 24, дұрыс 100. Осындай шықты y квадрат.
y-тарға түбірастын аламыз, 100-ден 10 шығады, астында түбірастында 29. Иә? Мына жерге қойсақ та жалпы осылай x-тің мәнінде осылай тауып ала аламыз. Иә, мынаны әкелеміз да 10 бөлінген түбірас 29 мынарға қойып, жалпы мен мына жерде қате кеткен екен ғой. Так, айып етпеңіздер. Мынаны әкеп, x-тің мәнін әкеп, мына жерге қоясақ ғой, бұл есептің бастапқысы мынау екен ғой, мен нақты мән шықпай кетті дедім. X-тің 3y бөлінген 2-ні, мысалы айталық, мына жерде квадрат бар ғой. Мына жерге әкеп қойық. Мына жерге әкеп қойсақ. X квадрат 3y бөлінген 2-ні квадратсақ 9, y квадрат бөлінген 4, плюс x-тің орнына қоямыз, тағы 3y бөлінген 2-ні қоямыз, көбейту y тең болады 15. Иә? Мынау x-тің мәнін береді. X-тің орнына қойып шықтық, не болады? 9y квадрат бөлінген 4, плюс y-қа y-ті өтеміз. 3y квадрат бөлінген 2 тең болады 15. Ортақ бөлім. Мынаған 2-ден береміз, мынаған 4-ден береміз. Так, мына есепті өшіріп тастайын, адамды шатастырмай. Өшіріп тастасам, біраз жер босап қалады екен. Енді қарайық, бәрінің бөлімде 4 бар, алып тастаймыз, не қалады? 9y квадрат плюс 2-ні 3y квадратты қосамыз, көйтеміз 6y квадратты береді. 4-ті 15 көйтеміз 60. Не болады? Екеуін қоссақ 15y квадрат, y квадрат тең 60, y квадрат тең неше? 15-ті 60-ға бөлеміз 4, y тең болады, плюс минус 2. X-тің мәні плюс y-тің мәні плюс минус 2 шықты ма? Енді осы нарға қойсақ болады. 3 көбейту плюс минус 2 бөлінген 2. 2 қысарып кетсе, плюс минус 3 қалады. Сонда минус 3-те минус 2 болу мүмкін, не болмаса, плюс 3-те плюс 2 болу мүмкін. Жауап осылай болу мүмкін. Есептің жауабы осылай шештік. Жалпы бізде бүгінге қатысты екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесінің геометриялық мағынасын түсіндірдім. Графикте қалай бейнеленеді, қалай табу керек, төбесін қалай табамыз, центр, жалпы сол нәрселерді көрсеттім. Одан кейін екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесін қалай шешуді көрсеттік. Азайту әдісі бар екен, қосу әдісі бар екен, алмастыру әдісі бар екен. Және өзімізге қажетші өрнек деп ала береміз де, теңдеулер жүйесін екі жақты бірде көбейтеміз, бөлеміз. Жалпы 9-шы сыныпқа арналған білім осылай. Сіздер кітапшаларыңызда өздерің кітапта берілген бірнеше немесе түгел дерлік есепті осы біліммен шығара алуларыңыз керек.